Құдай қаласа қызанақтарымыз түйнектеп жатыр. Бұлардың бәрі номерной сорт. Сосын мынандай новичоктар да бар. Құдай қаласа бұлар да сынақтан өтіп жатыр. Мінекей осылай түйнектеп қалды. Жалпылама гүлдеп жатыр. Құдай қаласа осы гүлдің бәрі түйін ұстаса жаман болмас едік. Ал мыналар черри. Мінекей осылай түйнектеп жатыр. Бұдан да үлкен боқпағандары бар енді арасында. Енді керемет, Аллаға мың да бір шүкір, сап сары болып гүлдеп жатыр. Түйнектеп жатыр алдындағы кистары. Құдай қаласа осы гүлдің бәрі түйнек ұстаса былтыр жақсы ұстаған түйнектерінің бәрін, яғни осы гүлдің бәрі түйнектеп салып жақсы өнім алған болатынбыз. Мінекей черри. Құдай қаласа бір айда пісіп қалады енді алғашқы кисталар. Бұл жағының бас жақтағы пәлектері кішкене слабилау, өйткені біз осы жақтан жел тұрады постоянно. Ал аяқ жағындағы жартысынан сәл ары қарай, жартысына жетпей деген түйнектері, пәлектері жалпы өсуі жақсы. Мінекей массовый гүлдеп жатыр. Камера көрсете ала ма екен гүлін? Керемет енді, Аллаға мың да бір шүкір. Осындай бір гүлдеп тұрған сәттерді көру мен үшін бір қуаныш. Енді әрбір диқан үшін қуаныш деп ойлаймын, өйткені өсіріп жатқан жемісі осылайынан көгінсе гүлдесе кәдімгідей көңілге қуаныш сыйлайды бұндай сәттер. Массовый гүлдеп жатыр. Сап сары болып. Мінекей мынаның бәрі Құдай қаласа түйін болады. Гүлдің бәрі. Енді гөң дөккен болатын малдың қиын, яғни малдың қиынның төгілген жерлері шынында да ерекше өсіп жатыр. Разница білініп жатыр төгілмеген жермен гөң төгілген жердің разинсасы шынында да айырмашылық бар. Енді шөп шығады, саршұмалық шығады деген, бірақ жерді тыңайтып, құнарландырып жақсы өсіреді деген. Енді шөп деген бір соншалықты қиын емес, еңбек еткен адамға шауып тазалауға болады. Мысалға мен осы жерін бәрін бір өзім шауып жатырмын. Енді бір шабық шаптым, тап таза болды уже. Енді бір жүгіріп шықсам арасын, Құдай қаласа таза болады поле. Мінекей черри. Енді Алла бұйыртса келесі айда пісіп қалу керек. Алғаш кисталар мынау су қорғандар ғой, мынау өткенде көктемдегі, бірақ былай өсіп кетті бәрі. Шүкір Аллаға мың да бір шүкір, жаймен гүлдеп түйнектеп жатыр. Мінекей бұл жерде сары түсі де бар, қызыл түсі де бар. Піскен уақытта көреміз иншалла. Мінекей мына жақтан көрсеңіздер кәдімгідей білінеді қалай өскендері. Уже жектерді жауып жатыр. Мінекей бір 10 күнде уже жақындап қалады бір біріне. Сап сары гүл енді, керемет, әдемі көрінеді көзге. Мінекей мына жерде жүректерді шауып жатыр. Міне түйіндер. Астында түйін салып жатыр, қозғалсаң үзіліп кетеді. Ашпай қояйық. Мінекей түйіндер.